Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Осы шығарылымда Болат Назарбаевтың сотта үшінші әйеліне неліктен жеңілгенін айтамыз. Бейнебаянның соңында көптен бері беймәлім болған Болат Назарбаевтың ұлы туралы айтамыз. Осы бейнеге лайк басып, достарыңызбен және отбасыңызбен бөлісіңіз. Болат Назарбаев сотта бұрынғы әйелінен жеңіліп қалды. Болат Назарбаевтың бұрынғы әйелі Гүлнұр сот арқылы бұрынғы жұбайының тегін қалдырды. Жоғарғы соттың азаматтық істер жөндегі сот алқасының судьясы Зәуре Кейкібасова, Болат Назарбаевтың өкілінің бұрынғы әйелі Гүлнұрға және Алматы облысы Жамбыл аудандық азаматтық хал актілерін тіркеу бөліміне жазған өтінішін қарады. Экс-президенттің інісі кәмелетке толмаған екі баласының анасын фамилиясынан айыру үшін сот арқылы әрекет етті. Болат Назарбаев пен Гүлнұр Дүйсебаева некелерін 2009 жылдың 25 тамызында Алматы облысы Жамбыл аудандық АХАЖ бөлімінде тіркеген. Олардың кәмелетке толмаған екі баласы бар. Неке тіркелгеннен кейін әйел күйеуінің тегін алған. 2013 жылы ол жеке куәлік, 2018 жылы Гүлнұр Назарбаеваның атына төлқұжат алған. 2021 жылдың 18 наурызында Қарасай аудандық соты ерлі-зайыптылар арасындағы некені жарамсыз деп таныды. Неке бұзылғандықтан Назарбаев бұрынғы әйелінің бұдан былай фамилиясын алуға құқығы жоқ деп есептеп, соттан тегін өзгерту актісін жойып, Гүлнұр Назарбаеваның құжаттарын жарамсыз деп тануын сұрады. 2021 жылдың 28 қыркүйегінде сот Болат Назарбаевтың талап арызын қанағаттандырды. Алайда Алматы облыстық сотының азаматтық істер жөніндегі сот алқасы бұл шешімнің күшін жойып, Гүлнұр бұрынғы жұбайының тегінде қалды. Себебі ерлі зайыптылардың тегін некеге дейін өзгерту туралы мәселені неке жарамсыз деп таныған кезде жеке талап арызбен емес, сот шешеді. Бірақ Болат Назарбаев Гүлнұрды фамилиясынан айыруға бел буып, ақыры іс жоғарғы сотқа дейін барды. Арызда талапкердің өкілі материалдық және іс жүргізу құқығы нормаларының дұрыс қолданылмауына байланысты апелляциялық сатыдағы соттың ұйғарымымен келіспей, бірінші сатыдағы соттың заңды күшінде қалған қаулысымен оның күшін жоюды сұрайды, делінген сот құжатында. Бірақ судья Кейкібасова апелляциялық сот дұрыс шешім шығарғандықтан істі жоғарғы соттың қарауына негіз жоқ деп санады. Бұған дейін орда Болат Назарбаевтың Гүлжан, Майра және Гүлнұр Назарбаев есімді үш әйелге бірнеше жыл қатар үйленгенін жазған болатын. Қазір оның көп келіншектерінің бірі Динара Мәметекова экс-президенттің науқас ағасын бағып отыр. Экспресс басылымына берген сұхбатында Динара күйеуінің 20 баласы барын, тіпті кейбірінің атын ұмытып қалғанын айтты. Болат Назарбаевтың өмірбаяны салихалы ұрпақ Болат Назарбаев қорының сайтында жарияланды. Оның айтуынша, оның үш баласы бар: Гүлмира Әбішева, Құндыз және Нұрбол Назарбаев. Қаңтар оқиғасынан кейін жұртшылық Болат Назарбаевтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет органдарынан қуылған тағы бір ұлы Ербол туралы хабардар болды. Көпшілікте тарап кеткен бейнежазбаға байланысты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мынаны хабарлайды. 2022 жылғы 26 қаңтарда агенттік төрағасының бұйрығымен Назарбаев Ербол агенттіктің арнайы департаменті басшысының орынбасары қызметінен босатылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік таратқан хабарламада сондай-ақ департамент Ербол Назарбаевтың 14 сәуірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтен босатылғанын хабарлады. Бір күн бұрын әлеуметтік желілерде өткен жылдың соңында полиция қызметкерлері Болат Назарбаевтың туысы мінген әйнектері күңгірттенген басшы сыныптағы көлікті тоқтатқаны туралы ақпарат пайда болды. Ербол Назарбаевтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 3-ші департаменті басшысының орынбасары қызметіне тағайындалғаны туралы ақпарат 2020 жылдың қарашасында пайда болды. Одан кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бұл ақпаратқа қатысты пікір білдірмеді.